солтүстік қазақстан облысы полиция департаменті процессингтің орталық процессинг орталықтың қызметкерлері мемлекеттік қызмет көрсетуді ә, автокөліктерді тіркеу және ә, жүргізуші куәліктерін беру автокөліктерді тіркеу қазіргі таңда көбіне электрон түрде жүріп атыр. екінші деңгейдегі банктар арқылы ол халық банк каспи банк және портал электронного правительства дейміз сол электронды түрде жүріп жатыр оның бәрі мемлекетпен жасалып жатыр мемлекеттің алға қойған мақсаттарының бірі осы түгел сұрауларды сұрау дейміз заявкаларды электронды түрде жіберу электронды түрде жіберу осы күнгі егер статистика бойынша алсақ былтырғы елу сегіз мың мемлекеттік қызмет біз көрсетіппіз соның ішінде жартысы каспий банк арқылы жасалды вот каспий банк өте жақсы өте жақсы өздерін көрсетіп жатыр каспий банк арқылы көп сұраулар кеп түседі бізге сол ыыы ә, каспи банктің еще тағы бір не, тағы бір мемлекеттік қызмет көрсетудегі программасы Ә, каспий банктан алынған автокөліктер соларда шектеуде тұрған бұрынғы бұрын былай бұрын, ә, каспий банктан шектеуде тұрған автокөліктер олар шектеуін жапқаннан кейін каспи банктан түгел құтылғаннан кейін ақшаларын түгел қарыздарын құтылып қалғаннан кейін ол жерден анықтама алатын справка дейміз справка алып бізге әкеліп канцелярияға тапсыратын содан кейін біздің қызметкерлер шешетін ал қазір каспий банк өзі сол банкта ешқайда өзінің қыз, ә, алымшыларын ешқайда жібермей сол жерде шеше алады ә, мемлекеттік қызметті олар өздері сол банктің ішінде көрсете алады каспи банк өте жақсы программаларды жасап жатыр және біздің мемлекеттік қызмет көрсетуді бізде тоже бақылау бар ол мемлекеттік істер агенттігі ай сайын біз оларға ә, Әр айдың қорытынсын жіберіп отырамыз ә, автокөліктерді тіркеу және жүргізуші көліктерін беру. 2022 жылы 58.548 548 мемлекеттік қызмет көрсетілді. Ол 2021 жылы мен қарағанда ә, шамалап артты. 2021 жылы 58 144 мемлекеттік қызмет көрсетілді мемлекеттік қызметтің сапалы өтуін ә, мемлекеттік істер жөніндегі департамент ба, ә, бақылайды сол үшін біз мемлекеттік қызметті көрсеткенді сапалы және уақытылы өткеруді өткереміз мемлекеттік қызмет біздің саламыз бойынша электрон түрде көп түсіп жатыр екінші деңгейдегі банктар арқылы түсіп жатыр халық банк каспи банк каспи банктан өте көп сұраулар заявкалар дейміз ғой заявкалар түседі вот былтырғы атқарылған 2022 жылға атқарылған мемлекеттік қызметтің жартысы деп айтсам көп айтпаған болар сол жартысы каспи банк арқылы өтті былай халықтың тілімен түсіндіре кеткенде өзіміздің смартфон телефонымызға каспи приложенияға каспи приложение арқылы екі адам бір бірімен келісіп машинаны қарайды егер ұнап жатса екі адам бір бірімен келісіп сол приложение арқылы бір біріне сол машинаның жанында тұрып ә, машиналарын тіркей алады тіркелгеннен кейін ол кісіге смс хабарлама келеді сіздің өтінішіңіз бойынша мемлекеттік қызмет көрсетілді положительно көрсетілді деп содан кейін ол азамат халыққа қызмет кө... қай жерді көрсетті районды көрсетсе районда қаланы көрсетсе қалада қандай халыққа қызмет көрсету орталығын көрсетті сол жерге барып өзінің мемлекеттік тіркеу нөмірін ала алады және мемлекеттік ә, несін ала алады тіркеу ә, сртс дейміз ғой да, техпаспортын алады каспи ә, банкта кепілде тұрған автокөліктерді бұрын олар өздерінің ә, кепілдерін жапқаннан кейін ә, сол каспи банктан анықтама алып біздің мемлекеттік органға келіп өзінің кепілдемесін шешетін қазіргі таңда каспи банк өзінің салымшыларына кепілдемені жапқаннан кейін сол сол жерде шешіп береді бұл дегеніңіз адам Ә, лишний ол жүгірмейді 2023 жылы біздің алға қойған мақсаттарымыздың маңызды мақсаттарымыздың бірі бұл заңдастыру шетелден әкелінген автокөліктерді заңдастыру президентіміз қасым жомарт кемелұлы тоқаев айтқандай өзінің бірінші қыркүйектегі жолдауында шетелден келген автокөліктерді заңдастыру сол заңдастыру бойынша 20 қаңтардан бастап жұмыс жасап жатырмыз автокөлік бірінші қыркүйекке дейін жиырма екінші жылғы бірінші қыркүйекке дейін әкелген болу керек шет мемлекетте тұрған бұрынғы тіркеуде тұрған орнынан шешілу керек кедендік тазалықтан өту керек осы талаптарды өткеннен кейін ол екінші кезеңге жіберіледі екінші кезеңде криминалист қызметкері оның агрегаттарын тексереді егер криминалисті бәрін жақсы өткен өт болса криминалист планшет арқылы үшінші кезеңге жібереді үшінші кезең ол халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкеріні қызметкеріне келіп жүгінеді ол халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкері ә, жаңағы кісінің жсн дейміз иіні. Иіні, иіні арқылы жаңа келіп түскен сұрау заявка сұрауды тартады Түрі құжаттарын тексереді ол сатып алу туралы документ сосын төл құжаты өзінің удостоверение личности дейміз сосын техпаспорт болу керек сосын 200 жүз теңге алғашқы алым 9.660 мың теңге ол екі мемлекеттік нөмір үшін сосын төрт мың теңге ол техпаспорт үшін осыларды барлығын төлеп осы барлық документтерді мемлекет халыққа ә, қызмет көрсету орталығының қызметкерінекі бергеннен кейін ол кісі бәрін қабылдап бәрін электронно мемлекеттік органға жібереді мемлекеттік орган түгел тағы да бір тексереді содан кейін ә, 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 техпаспортты распечатка дейміз ғой соған жібереді осының барлығыне 20-25 минут уақыт кетеді қазіргі таңда шамамен солтүстік қазақстан облысында жеті мыңнан астам ресей автокөлігі бар деп болжаймыз и бес жүзден астам армениядан әкелінген автокөліктер бар деп болжаймыз нақты осынша деп айтатын бізде ондай қазіргі таңда ондай мағлұмат жоқ заңдастыру аясында 23-ші қаңтардан бастап алсақ бірінші күндері халық үйлерінен берді электронда, халық банк арқылы берді и электронно берді С... бірінші күндері халық он шамамен айтқанда онша көп келген жоқ вот үшінші екінші үшінші күндері келе бастады орташа айтқанда күніне 70-80 заңдастыру өткізіп жатырмыз